Бәріңізге ассалаумағалейкум. Сіздермен бірге дертке шипа арнасы жедел жәрдем аталатын асты білесіз бе? Видео басталмай тұрып лайк басып, достарыңызбен бөлісіп, өз пікіріңізді қалдыра кетіңіздер. Әңгіме ағарған айран жайлы. Айран адам ағзасына әсері мен пайдасы мол. Мәселен, адам түрлі тамақтардан уланған кезде айранды қолданады, себебі ол ағзаны тазартады. Ауруға қарсы тұруға қуатын көтереді. Медицина тілімен айтқанда айран жедел жәрдем асы. Жалпы айран Қазақстанда, Орта Азияда, Қырымда, Кавказда кеңінен таралған тағам. Сондықтан болса керек, оның шығу тарихын әр ел өз тарихымен байланыстырып алған. Бірақ анығында айранның нағыз төркіні қазақ елі. Айранның құрамы сүтке ұқсағанымен ұйығаннан соң оның құрамында витаминдердің саны анағұрлым арта түседі. Сондықтан болса керек, айран әрі шөлді қандырады, әрі ашыққанда ас орнына тойымды тамақ саналады. Айранның қасиетін барша қазақ біледі. Дегенмен біз осы жөнінде бір-екі ауыз сөз айтуды жөн көріп отырмыз. Кешкі астан соң міндетті түрде бір кесе айран ішіп алғаныңыз жөн. Ол асты қорытуға көмегін тигізеді. Айранды кішкентай нәрестелерге де беруге болады. Тек майынан ажыраған сұйықтау болғаны жөн. Ағарғанның бұл түрі жүкті әйелдерге де пайдалы. Ұзаққа созылған аурудан әлсіреген, ас қорытуы қиын науқаста да айран әрі қуат, әрі сусын, әрі ас болады. Айран астан уланғанда, асқазан ішекте жара болған жағдайда ем орнына қолданады. Қазақ халқы ағарған деп ерекше атайтын айранның құрамында пайдалы витаминдер мен қатар калий мен кальций бар. Олардың ағза үшін маңызы белгілі. Онда тек күн сәулесінен табылатын D витамині де кездеседі. Сол үшін сүйектің беріктігін қатайтып, бұлшық еттерді нығайту мәселесінде алдымен айран айтылады. Айран диетологтардың әрдайым кеңес беретін ас мәзірі. Құрамы күрделі болғанымен ол семіздікке соқтырмайды. Біз мұны неге айтып отырмыз? Қысты күні ағза әдеттегіден көбірек қуат жұмсай бастайды. Көктемде әлсірейді. Асқазан мен ағзаға ауыр тимесі үшін, сондай-ақ ішектердің жақсы жұмыс істеуіне жәрдемі тию үшін күнделікті кешкісін бір кесе айран іше жүріңіздер. Сонда сүйегіңіз берік, өзіңіз сергек, тісте сау, іште сау болады. Ал сіз айранды жиі ішесіз.